Эфирде «Жүрейік» телевизиялық жобасы. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Түркілердің пайда болуы жайлаңыз көкбөрлер оқиғасы. Отпандың мына аймаққа рөлін анықтау. Ежелгі өркениеттер ізі. Маңғыстаудағы тас дөңгелектер құпиясын кім ашады? Тастың 2 метрдей тереңдіктен табылған көзімізбен көрдік. Қазақ жерінің ең батыс нүктесінде қорған қалалар қалай пайда болған? Бәлкім, әкімшілік орталық болуды әбден мүмкін деген ойға келдім. Маңғыстаудың киелі аймақтары бойынша саяхатымыз өз жалғасын табады. Бағдарламамыздың өткен санында біз жерасты әлеміне саяхаттап, Ақ сарайдың кереметтерін тамашалаған болатынбыз. Ал бүгін одан да биік, көкке көтерілмекпіз. Киелі Маңғыстауда мекен еткен 362 әулиенің рухына арналған 362 баспалдақ Ақ сарай мен Адай ата кесенесін жалғастырады. Жер ананың қойнауына тән жерленген әулиелердің рухы Отпантаудың басына келіп, осы баспалдақпен жүріп өткен жанға шапағаты тиеді деген тілекпен ырымдап салынған. Алайда бұл қашықтықты автокеруеніміз темір тұлпармен бағындыруды жөн көрді. Адай ата аңыз бойынша 15-ші ғасырда өмір сүрген. Адай атаның екі қапталындағы екі баласы Құдайке мен Келімберді атамыздың құрметіне арналған кесенесі. Сайын даланы мекендеген халықтар үшін бұл аймақ рухани орталық, қасиетті зиярат орны. Мұнда елді, жерді қорғау мақсатындағы әрекеттер қолға алынып, батырлар жауға аттанып, елдің кәрісі де жасы да сыйынып бата сұраған. Жоғарыға көтерілген соң біз ескерткіш кесенеге кіріп, Адай ата ұрпақтарының рухына дұға бағыштадық. Кесене ішінде атаның жерленген жерінен әкелінген уыз топырақ саркофагқа салынып қойылған. Ұлы тұлға турасында аңыз әңгімелер жетерлік. Олардың бірі бойынша, ол 115 жыл өмір сүріп, үнемі елін, жерін жаудан қорғаған ержүрек батыр болған. Адай ата биігін көкбөрі ескерткіші қорғайды. Ол түркі халықтарының символы. Ерте заманда аталарымыз көкжал қасқырды пір тұтқан. Аталарымыз көкбөрінің бойындағы осы қасиеттерін өз ұрпағының болмысында болуын қалап, балаларына үлгі тұтқан. Сол себепті ол бүгінде халқымызға символ бола алды. Бүгінде Отпантаудың биігінде киелі жануардың орын тебуі де тегін емес. Отпантаудағы тағы бір символикалық ескерткіш алау жағатын алып тостаған. Ерте заманда елге жау шапқанда кең байтақ Маңғыстауды ру-ру болып жайлап жатқан халықтың басын жинау үшін Отпантаудың басында ұран отын жаққан. Сөйтіп Адай халқы бірігіп елін жерін жаудан қорғап қалған. Отпантаудың басынан жаққан алау от сонау үстірттің үстінен көрінеді екен. Мына Отпан ең биік жерде тұр, солай ма? Дұрыс. Ал енді қазақ тіліне, бұл енді бір версиясы. Қазақ тіліне аударғанда бұл от сақшысы. Соны мен ойлаймын. Мен әңгімде сөзін бітірейін. От сақшысы. Бұл мәселе міндетіне біздің мәселен жаугерлеріміз әр жаққа кеткенде бұл алыстан бүгінгі мәселен маяктың рөлін ойнайды. Әр бір ұлтта мәселен отқа бір көзқарас қалыптасқан. Құранда да отқа көзқарас бар. Мысалы, біз бұл жерде мәселен бұл жан жақты бәрін қарастыру бір мәселе. Екінші мәселе салыстырып қарастыру. Екінші мәселе мына отпандың мына аймаққа рөлін анықтау. Түркі халықтары отты ерекше қастерлейді. От жайлы сан алуан аңыз әфсаналар, оларға арқау болған зиярат орындары да жиі кездеседі. Осы турасында Түркия елінен келген ғалым Митин Екичи мен отандық зерттеуші Алқажан Еділхан ерекше атап кетті. От туралы неме айтсак, от түркілер үшін бірінші ретте өте маңыздық нәрсе болды. Темірді балқытып, темір тавдан, солдан кейін түркілер темірді балқытуы үшін от керек болды. Отты бұлуы керек. Жолдан кейін түркілер үшін от өте жақсы нәрсе болды. Біздің көне эпосымыз Оғыз қанының ішінде Бірақ Орхунда, Енисейде болған көк түрклердің атасы Күлтегін, от бен Ожақтың байланысты туралы бізге малымат береді. Отпан аталған себебі бұл біздің бір кездегі ата-бабаларымыздың анау ғылымда скиф деп аталады, біз өзіміз сақ дейміз. Кезімізден келе жатқан нәрсе. Біздер ол кезде күнге табынған халықпыз. Енді күн ол күндіз ғана бар.
кешке қарай да ол күн болу керек. Соған біздің ата-бабамыз күн деп жердегі күн деп отты жаққан. Ол от күн батқаннан күн шыққанға дейін жанып тұратын болған алғашқы кезде. Кейіннен ол от үздіксіз жанып тұратын болған. Бірнеше жылдар бойы, ғасырлар бойы жанып тұрған. Мысал үшін, біздер ең бірінші келіп қарағанымызда, мына таудың басындағы оттың қызуымен балқыған тастың 2 метрдей тереңдіктен табылғанын көзімізбен көрдік. Ол нені көрсетеді? Ол бірнеше жылдар бойы оттың үзілмей жанып тұрғандығын, қызу табының жердің астына тереңге дейін кете бергендігін көрсетеді. Алау тостағанына жақын жерде ерте замандардың куәсі ретінде сақталған тас үйінді жатыр. Кейін бұл ерте кездердің ғибадатханасы екен анықталды. Отпантау кешенің астында жатқан қасында тұрған тас құрылыс. Бұл көне түркі дәуірінің не ғибадатхана кешені. Жаңағы бұл жерде бір әулие адам жерленген. Оның қасындағы құрылыстарға бұл жерде жаңағы әулиеге келіп құлшылық ететін, құрбандық шалатын орындар болады. Бұндай кешендер біздің қазбаларымызда, Шығыс Қазақстанда, Алтайда бар. Міне, соның бір үлгісін біз осы жерден көріп отырмыз. Содан бірі айта кететін дүние мынау ертеректе болуы мүмкін, оның дәуіріне жатуы да мүмкін, өйткені мына сыртындағы тас құрылыстардың бірыңғай тастан құрылыс жасау сол оның дәуіріне келеді. Сондықтан бұл жерде егер қазба жүргізіп, қай дәуірге жататынын анықтайтын болсақ, мына біздің кешеннің бұл жердегі көнелілігін, одан кейін арадағы сабақтастыққа үлкен бір стимул болады деп ойлаймыз. Қасиетті от символымен қоштасып, біз саяхатымызды әрі қарай жалғастырдық. Бағдарымыздың келесі нүктесі Қызылқала ежелгі шаһары. Алайда жол бойында ерекше шар пішіні бар, алып тастарға езіктік. Бұл неткен табиғат ғажайыбы десеңізші. Адам бойындай алып тастар саны бір екеумен шектелмейді. Тұтас бір алқапты алып жатыр. Барлығы да қолмен қашалып жасалған секілді. Торыш таласындағы домалақ тастар сырын ғалымдар да тап басып айта алмай келеді. Олардың биіктігі 3-4 метрге дейін барады. Біз де сан түрлі болжаммен шатасып, қайдан пайда болғанын біле алмадық. Ғалымдар шарлардың пайда болу жайлы түрлі болжамдар айтады. Бір нұсқасы бойынша ол мұхит суының астында болған алып тастар. Кей зерттеушілер бұл тастарды ежелгі өркениеттер іздері деген нұсқаға балайды. Бәлкім бұл көрші планета тұрғындарының жұмысы шығар. Несі бар, бұл да мүмкін жағдай сияқты. Планета аралық байланыс нәтижесінде көптеген құбылыстар орын алады. Дегенмен адам бойындай алып тастар тұтас бір алқапты алып жатқаны қызық жағдай. Ұзақ жол Қызылқала шаһарының орнына жетелейді. Кезінде бұл Маңғыстау жеріндегі гүлденген қалалардың бірі болған. Ол шетпеден 18 шақырым қашықтықта орналасқан. Кіреберісте бізді қазақ сұлуының мүсіні қарсы алды. Ол шетелдік меймандарымызды таң қалдырғаны рас. Маңғышлақ түбегінің аймағы құрлық және теңіз сауда қатынастарының тамаша ұштасқан сауда жолдары бөлігінің бірі ретінде маңызды рөл атқарады. Сауданың дамуы мұнда алғашқы отырықшы елді мекендер мен қалалардың, ал Каспий теңізінің жағалау алқаптарында портты қыстаулардың пайда болуына себебін тигізді. Теңіздегі сауда барлық Каспий маңы мемлекеттерін біріктірді. Бұл археологиялық нысанның шағын ғана бөлігіне алдын ала жүргізілген қазба жұмыстарының қорытындысы бойынша Қызылқала ірі сауда қолөнер қаласының қалдықтары болып табылады деп болжауға мүмкіндік береді. Бұл жерден табылған кіші ыдыстардың сынықтары бойынша жорамалдасақ, қалашық құрылысы 10-11 ғасыр кезеңдерінде басталған. Ал қайнаған өмір 13 ғасырдың екінші жартысында Алтын Орданың сауда байланыстары жандануы басталғанға дейін тоқтаған. Мұнда көріп отырғанымыздай мұнаралардың орны бар. Ол қорғанысты ұйымдастырудың ең жоғарғы дәрежесі. Өйткені көп жағдайда біз ежелгі қалаларда мұнара тұрғызбайық, тек қорғанның қабырғаларын биік етіп салған кездерін байқаймыз. Ал бұл қаланың қалдықтарына қарап өте ауқымды, бәлкім әкімшілік орталық болуы да әбден мүмкін деген ойға келдім. Барлық жағынан толығымен қоршалған, құрылым материалдары сапалы. Қабырғалары биік болғанға ұқсайды. Ол жаудан қорғануға көмек болатын бірден бір әдіс. Аталмыш археологиялық аймақтан алған әсерім жаман емес. Мұндай нысандарды зерттеу өте қызық. Қызылқала нысанына жақын аймақта Қазақстанның киелі картасына енгізілген ғажап тау орналасқан.
Табиғаты керемет, тіпті сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Шерқала атауы Маңғыстаудағы ең бір саф таза ауасы, ғажап көрінісі, аңыз афсанаға байлығы ұштасқан, құпия сырға толы ерекше аймақ. Алайда бұл жайт бағдарламамыздың келесі санына арқау болсын. Біз Шерқала жайлы аңызды өз құлағымызбен естіп, нағыз қазақы ауылға қонақ болып бармақпыз. Ендеше, келесі кездескенше.